Баршаңызға сәлем, менің берекелі асханама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте дәмді, керемет болып шығатын етті бәліштің жасалу жолымен бөлісетін боламын. Ең алдымен бізге електен өткізілген ұн қажет болады. Оның үстіне кішкене майонезімізді қосып жібердім. Кейін маргаринімізді ерітіп қосатын боламыз. Ал жылы суымыздың үстіне тұзымызды қосып, үстіне кішкене 1-2 тамшы уксус тамызып жіберетін боламын. Сонымен жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қатты да болып кетпеу керек. Жұмсақтау етіп иілеп, июін қандырып, жарты сағатқа тындырып қоятын боламын. Бұл кезде біз салмасын дайындап аламыз. Картошканы майдалап турап, пиязымызды да майдалап турап аламыз. Оған тұз, қара бұрыш, қызыл бұрышымызды қосып, дәмдеуіштерді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша қоса бересіздер. Сонымен жақсылап араластырып дайындап аламыз. Достар, менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып кетуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта да өте пайдалы, қолжетімді рецепттермен бөлісетін боламын. Қамырымызды 2 зуалағып жасап алдым. Біреуін жайып жатырмын, біреуі демалып тұр. Жұқа қылып жайып алып, тапамызға орналастырып аламыз. Жұқа болу керек. Піскен кезде қышырлап, өте дәмді болып шығады. Достар, жасап көрсеңіздер болады. Қажетті заттардың барлығын астында описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Сол жерде өтіп, сұрақтарыңыз болса қоя берсеңіздер болады. Осылай тапамыздың үстіне қойып аламын. Астына пергамент қағазымызды төсеп алдық, астына жабысып қалмау үшін. Екінші қамырымызды да жайып дайындап аламын. Әлеуметтік желіде достарыңызбен де бөлісулеріңізге болады. Қамырымыз дайын, ортасына салмасын салып, печкамызды 180 градуста қыздырып қоямыз. Қызып тұрған пешке салып пісіреміз. Өте дәмді, керемет болып шығады. Достар, жасап көрсеңіздер болады. Жасалу жолы өте оңай. Салмамызды салып алдым. Енді бетіне қамырды, екінші қамырымызды жауып, шеттерін түйіп шығатын боламын. Шеттерін осылай жапсырып алдым. Енді өзіңіздің қалауыңыз бойынша сән беріп шығасыз. Өрім жасауға да болады. Мен осылай гүлдеп шықтым. Енді осының бетіне жұмыртқаның сарысын араластырып, жақсылап барлық жеріне тигізіп жағып шығатын боламын. Жұмыртқамыздың сарысын осылай жағып алып, бетіне күнжіт шашатын боламын. Печкамыз 180 градуста қызып тұр. Қазір жарты сағатқа печкаға салып пісіріп алатын боламын. Картошкасы, фаршы барлығы өте дәмді болып пісіп шықты. Жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Жарты сағатта уже бәлішіміз дайын болды. Енді сіздерге кесіп көрсетемін. Қамыры өте жұмсақ, қышырлақ болып шықты. Достар, менің видеомды соңына дейін қараған болсаңыздар, сіздерге алғысым шексіз. Алдағы уақытта да өте пайдалы, қолжетімді рецепттермен бөлісетін боламын. Қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қоса отырыңыздар. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.